Қазақстан өз аумағында төмен байытылған уран банкін құру арқылы әлемдік қауіпсіздікті қамтамасыз етуге өлшеусіз үлес қосады. Еуропаның сақа саясаткерлері Бельгиядағы Қазақстан елшілігі ұйымдастырған қабылдау кезінде осылай мәлімдеді. Басқосуға жиналғандар Нұрсұлтан Назарбаевтың 100 қадам нұрлы жол бағдарламаларын талқылап, Қазақстанның жаһандық бастамаларына жоғары баға берді. Құбыжық бейне күлталқаны шыққан елді мекен. Ядролық тажалдың зардабын тартқан Қазақтың қасіретін көрмедегі суреттен көргендерде үн жоқ. Қазақстан президентінің неліктен сынақ алаңын жапқанын түсініп, әлем елдерін ядролық қарудан азат болған деуі ерлік десті бастарын шайқап. Қазақстанның ядролық қарудан азат болуға үндеуі әлемде бейбітшіліктің орнауына, барша адамзаттың бақытты баянды ғұмыр кешуіне кепіл болады. Саяси ахуалы тұрақты Қазақстанмен ынтымақтастықты арттыру Бельгия мен Батыс Еуропа елдері үшін өте маңызды. Қазақстан аумағында төмен байытылған уран сақтайтын банктың құрылуы ядролық технологияларды бейбіт мақсатта пайдалану үрдісінің кең қанат жаюына септейді еуропалық сарапшылар. Айтуларынша, бұл қазақ елінің атом энергетикасын дамытуға, халықаралық ядролық отын қауіпсіздігін қамтамасыз етуге жасап отырған батыл қадамы. 27 тамызда қол қойылған келісім Еуропалық одақ, Еуропа мен Қазақстан үшін өте маңызды қадам. Еуропалық одақ пен әлемдік қауымдастықтың атом проблемасын бірігіп шешуге жұмылуы Қазақстанның кезекті жеңісі, әрі әлем елдерінің Қазақстанға деген сенімі деп айтар едім. Еуропалық одақ Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшелігіне өз кандидатурасын ұсынғанын да құптап отыр. Бұл мүшелік Еуразия кеңістігіндегі қауіпсіздік пен тұрақтылық факторы ретінде Қазақстанның имиджін көтеруге сеп болары сөзсіз дейді Еуроодақтың Орталық Азия бойынша арнайы өкілі Петер Буриен. Бұл өте дұрыс қадам, өйткені қауіпсіздік кеңесіне тұрақты емес мүше болу арқылы Қазақстан Орталық Азиядағы радикализм сынды өзекті мәселелердің оң шешілуіне ықпал ете алады. Әрі елдің мүмкіндігін паш етіп, бейбітшілікті қамтамасыз етуге қосқан үлесін жаһанға жария етеді деген сенімдемін. Елшіліктегі басқосуға жиналғандар Нұрсұлтан Назарбаевтың нұрлы жол, 100 қадам бағдарламаларын талқылап, дағдарысқа қарсы таптырмас құжат десті. Тіпті Еуропалық одақ Орталық Азия елдерімен ынтымақтастықты арттыру жоспарын біздікіне қарап түзгендей. Оларда енді құқықтық мемлекет, таза ауыз су, қоршаған ортаны қорғау мен білім беру салаларын дамытуға басымдық бермекші. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Брюссель.